Корждары жұп-жұмсақ, бір күн күтпей дастарханға ұсынатын, өзім 4 жылдан бері жасайтын медовый торттың рецептісімен бөлісемін. Алдымен балды су буына қоямыз. Еріген соң толтырмастан 2 шай қасық ас содасын салып араластырамыз. Осындай реакция болып көпіру керек. Көпіріп шыққан соң оттың астын сөндіріп, үстіне сары майды салып, суығанша қалдырамыз. Осылай өзі сары май еріп, кішкене жылы күйінде болғанын күтеміз. Сосын басқа ыдысқа жұмыртқаға қантты салып, аппақ болғанша миксерлеп аламыз. Аппақ болып көпіршіген соң балды массамызды құйып, тағы да миксерлейміз. Сосын ұнымызды 2-3 рет бөліп салып отырып, жай скоростьта миксерлеп аламыз. Міне, біздің массамыз осындай сұйық күйінде болады. Бұл медовикпен өте дәмді, өте жұп жұмсақ болады. Пергамент қағазын осылаймен дайындап аламыз. Сіздерге лайфхак: осылай аз аздан салып отырып, жұқалап жайып шығамыз да, 180-200 градус шамасында қызып тұрған пеште қызарғанша пісіріп аламыз. Тез, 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 тез піседі. Барлық корждарымызды солай пісіріп аламыз. Мен крем үшін салқын сливкиге қоюлатылған сүтті қосып, миксерлеп алдым. Сіздер сметана мен қоюлатылған сүтті қолдансаңыздар да болады. Сосын әр корждарымыздың үстіне кремдерді жағып, торттарымыздың барлығын жинақтап шығамыз. Жинақталған тортты бір сағатқа холодильникке қойсақ жеткілікті, бір жарты сағатта жетеді.